Мейрам өзінің жастығын коммерциялық мақсаттарда ақша табу үшін қолдануға тыйым салады. Сонымен қатар Мейрам өзі жастығын өндірумен және сатумен айналыспайды. Сондықтан жастықты сатып алу туралы өзіне жолықпауды өтінеді. Басқа сұрақтар бойынша оның экранда көрсетілген электронды поштасына хабарласса болады. Одан бөлек оның діни сайтында өзінің жастығы туралы шығарған видеоларының мәтіндері бар. Бұл сайттың мекен жайын да экраннан бақылай аласыздар. Интернет желісінде Мейрам жастығын жасауға рұқсат берген 1-2 адам бар. Мейрамның жастығын оның бір сыныптасы да жасайды. Бір жастықты ол шамамен 2000 теңгедей сатады. Оған жеткізіп беру қызметінің арақашықтыққа байланысты құны да қосылады. Осы кісі туралы ақпаратты экрандарыңызда көре аласыз. Көп қалаларда мешіттердің жанындегі дүңгіршектерде алып сатарлар да Мейрам жастығын сатады. Немесе Мейрам жастығын экрандағы өлшемдер бойынша ағаштан, темірден немесе тастан өз бетіңізше жасасаңыз болады. Ірі базарларда ағаш материалдарын сататын жерде ағаш ұсталары болады. Өлшемдерді жазып алып, сол кісілерге апарсаңыз, сол кісілер ақысына жасап беруі мүмкін. Мейрамның YouTube арнасы мен жастығы туралы жасаған видеоларына сілтемелерді осы видеоның сипаттамасынан таба аласыздар. Аман сау, қош болыңыздар.